Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alamin. Allah Teala bereke, жақсылық берсін. Құрметті жамағат, бәрімізге пайдалы болсын отырыс. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям, Пайғамбарымыз Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи ва саллям өз қалауымен, өз еркіменен байлықтан бас тартқан адам. Егер Пайғамбарымыз алейхиссалам дүние іздеген кезде, білесіздер, тауды алтын қылып берейін ба деген Алла Тағала. Тау алтын болатын болса, оны қияметке шейін таусамайды оны адам. Демек Пайғамбарымыз алейхиссалам өз еркіменен байлықтан бас тартқан адам. Енді мынау өмір болғаннан кейін біреуімізде қыз бар, біреуімізде ұл бар, дұрыс па? Адам мынау қыз беретін кезде баланы жан-жақты сұрастырады ғой. Намазхан ба дейді, арақ ішпей ма дейді. Неше түрлі жан-жақтан сұрастырады қызды беру үшін балаға. Соны біздің шариғатта қорыта келген кезде қандай адамға қыз беру керек өзі? Қызды кімге беру керек деген сияқты. Мына нелерге қарасақ, имам Азамның әкесі қандай болды үйленетін кезде? Оның сауаттылығына, оның байлығына қызыққан жоқ, қызын беретін адам. Оның адамгершілігіне қызықты, дұрыс па? Мұны алманың егесін іздеп келатырым деді ғой. Бір ағаш сол арықтың үстінде тұрған жаңағыдай. Өзен ба, сондай бір қазіргі тілмен айтқанда каналдың үсті сияқты. Сол алма ағып кеткен, соны бір тістеп, егесін іздеп барды. Сөйтіп ол айтты, мені кешіресіз дегенде, мен сізді кешірмеймін. Ол енді ананың адалдығына бес кетіп тұр ғой енді. Бір қызым бар, көзі жоқ, аяғы шолақ, қолы сынған деген сияқты да. О шынымен сондай қыз деп ойлап қалды ол. Енді кешірмесеңіз бопты алайын деді ғой жаңа. Қазір бізге біреу көзі соқыр, екі аяғы шолақ қызым бар десе, Алла біледі, менмін деген тақуа, құдайшыл адамның өзі қазір бір айналып келем деп жоқ болып кетсе керек ол. Көз соқыр болса, не қызмет қылады бұл деп, шолақ болса ол тағы, қолы сынған болса деп жаңа. Соған имам Азамның әкесі көнді ғой, не болса да тағдырымнан көрейін деп та. Сөйтсе жаңағы қас көзі қап-қара, көзі ешкімге қарамаған, аяғымен жаман жер баспаған. Сонда қыздың әкесі не қылды, құрметті жақсылар? Баланың адалдығына тән берді ғой. Өрде омен білім салғыласы оның сауатын сұраған жоқ, оның дүниесін сұраған жоқ. Мысал үшін айтатын болсақ. Сол үшін, құрметті жамағат, біз қыз беретін кезде кімге беру керек деген сұрақ болады да. Енді намазхан десе, әрине ол жалпы дұрыс. Мысал үшін. Бірақ, құрметті жамағат, иншалла Алла нәсіп етсе, адам 5 минутта намаз оқиды. 5 минутта Бисмиллахир-рахманир-рахимді білген адам бүкіл намаз оқи береді. Намаздың іш сыртында 12 шарты болса, сол бисмилланы айтады да оқи береді намазды. Кейін үйреніп ала береді арғарап. Сол үшін біздер тұрмысқа беретін қызымызды кімге беру керек деген кезде бірақ нәрсе екен, құрметті жамағат. Намазхан болса мейлі жақсы. Егер бейнамаз болған күнде де, біздің қыз беретін адамымызда бірақ сипат болса, иншалла, барлығына татиды екен. Ол не? Кім болса, ол болсын сенің күйеу балаңда, мейірімді адамға беру керек екен ғой қызды. Мейірімді адам сіздің қызыңыздың қадіріне жетеді деген. Өйткені мейірімді ғой. Көрдіңіз ба? Ең жақсы күйеу бала бұл мейірімді адам екен.
Мейірімді болғаннан кейін ол қайнатасын да сыйлайды, қайненесін де сыйлайды, сіздің қызыңызды да сыйлайды. Біздің шариғатымыз кеше 70 жыл, кеңес өкіметінің уақытында 70 жыл біздің ислам тапталып келді ғой. Мұсылманға қызыңды берсең сабайды, қамшымен ұрады деген сияқты. Оның барлығы не жоқ нәрсе екен ғой. Ислам әйелді қадірлеген кезде бірінші орында екен ғой. Бірінші орында. Өйткені пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям Фатима анамызды тұрмысқа беріп отқан кезде, ей Фатима деді, қараң. Ей Фатима, қызым, мен сені құлдыққа беріп отқан жоқпын деді. Құл болсын деп беріп отқан жоқпын деді. Мен сені патшалыққа беріп жатырмын деді. Хазіреті Али сенің қызметшің болады деді, құрметті жамағат. Сол үшін бізде қанша миллион мұсылман болатын болса, үйленген болсақ біздер сол не келіншегіміздің қызметшісі екенбіз ғой біздер. Олар патша екен, біздер қызметші, ислам бойынша. Неге біз қызмет қылып жатқанымызды өзіміз байқамай қаламыз да? Үйде продукты жоқ дейді, әкеп бересіз қызмет қылып, дұрыс па? Памперс ада болып қалды дейсіз, оны әкеп бересіз қызмет қылып. Сүт ада болып қалды дейді, оны ұн ада болып қалды дейді. О үшін қызмет қылып жүре бересіз ғой. Энерге апарып келің, қараң. Білмеген түрде, байқамаған түрде біздер қызметші болып тұрмыз да. Ислам міне осы да. Әйел кісіні төбесіне көтеретін бұл дін, бұл ислам діні да, құрметті жамағат. Сол үшін жаңағы кімге берсең, оған бер қызыңды, мейірімді адамға бер да. Ең үлкен нәрсе сол екен да. Қызын сабап, ұрып тастап, оны ажыратам деп келген қайнағасын ұрып сабап тастап, спортсмендер көп екен ғой. Қайнатасын сабап тастағандар бар да. Ондай күйеу баладан барынан жоғы жақсы ғой. Көрдіңіз ба? Демек, мейірімді адам жақсы екен да. Енді құрметті жамағат, бұл жаңағы айтайын деп отқан нәрсем, Аллах субханаху ва тааланың кәламын оқимыз біздер, пайғамбарымыз алейхиссалам хадисін оқимыз. Сол жерде қарасаңыздар, адам бір-бірін қадірлеу деген нәрсе бар екен да. Адам бір-бірін қадірлеу, қадіріне жету. Ең бірінші қадіріне жететін кісі кім бізде? Әкеміз, дұрыс па? Әкеміздің қадіріне жетейік бар кезде. Сұрамаса да беріп қойың, 5.000, 10.000 теңге дуа қылып тұрыңыз әке деп та. Анамыз қадірін білетін адам, ең үлкен. Анамыз сияқты біздерге ешкімне мейірімді боламайды. Өткенде көрсетіп жатыр телефонда. Бір бұғыма сол ненің баласы суға қарап жүзе бастады да. Ар жақтан крокодилдер бұған қарап жүзіп жатыр да. Енді ол қарасаңызшы, ақылы жоқ оның да. Дұрыс па? Хайуанат қой, ақылы жоқ. Мына жақтан сол менің жаңағы киігімді, киікті жеп қоятын болды деп, сол киіктің анасы суға атылды ғой. Сөйтіп, крокодилдің бәрі сол анасымен болып кетті да. Бір уақытта анасы батып кетті суға, крокодилдермен бірге. Бірақ баласы судың арғы бетіне жағалауға шықты ғой, су болып та, қараң. Ана хайуанат болса да, соншалыққа барып жатыр ғой перзент үшін да. Бұл ананың мейірімі деген нәрсе, бұда ешқандай не жоқ екен. Алла Тағала сондай мейірімдік болған да. Пайғамбарымыз алейхиссалам айтады да, хайуанаттар дейді, сондай балдарына мейірімді дейді. Ана бие шабады ғой, қасында құлыны шауып жатыр. Сол әр шапқанда мына тұяғына қарап шабады екен бие. Құлынымды басып кетпейін деп та. Көріп бастар телефонда, тауықтар мысалы үшін шөжелерін бейтіп, өз үстінен жаңбыр жауып жатыр. Бірақ шөжелерін бейтіп тұр да, қараң. Ана қараң, хайуанат болса да қандай жан ашып жатыр да. Бір күні арыстанның ұрғашысы да бір киіктің баласы енді туылған екен да. Соған жейін деп барған еді, ана мейірімі түсіп кетті ананың. Жолбарыстың несі, арыстанның ұрғашысы. Сөйтіп басқа арыстандар келген кезде ананы қорғап тұрды ғой, жемейсіңдер деп та. Ананың мейірімі сондай екен да, қараң. Біздер кішкентай кезімізде үлкен дәретке отырып қойсақ, қуана деген ғой бейшара.